Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендерім! Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін түскі уақыт, біздер қорадамыз. Қорада кішкене өзгерістер енгізіп жатыр. Порода адлер, астына шөп түстедік, кішкене шөп жесін деп. Алла бұйыртса, бір ай қалды, бір айдан кейін далаға шығатын болады тауықтар. Әзірге осының ішінде жүр. Мында бізде порода австралоп, оларға отдельно барамын. Бізде порода адлердің жұмыртқасын бүгін заказымызды тапсырдық. Бүгінгі жұмыртқасымен қосып, подождите, бүгінгі жұмыртқасын қосып, 56, общий 56 жұмыртқа жинадық. И австралоптың плюс 4 жұмыртқасын подарка есебінде бердік. Общий сонда 63 штук жұмыртқаны біздер клиентке тапсырдық. Касса 14 мың теңге, 4 мың теңгесін жем алдық, светке бөлдік деген сияқты. Сол 4 мыңның проценттерін жеммен светке бөліп тастадым. Таза пайда 10 мың теңге қалды. Бізде мында көгершіндер, мынау бізде брудер тауықтарымыз, мына балапандардың бетін шөппен жауып тастадым, көгершін тышпасын деп. Бізде парлар ұяласы уже жұмыртқаға кіріп жатыр. Бізде порода мынау австралоп, черный австралоп деп айтылады, қара австралоп. Бұлардың да тоже жұмыртқасын марттан бастап заказ қабылдаймыз. Бұларға да тоже солай астына шөп тастадым, шөп жесін деп. Бізде мұнда индоутка. Бұлардың да тоже астына шөп тастадық. Индоутканың жұмыртқасы керек болса, бұлардың да жұмыртқасына заказ аламыз. Жинап та береміз. Так, міне, қазір екі жұмыртқасы бар. Бұның жұмыртқасын аламын да, үйге апарып қоям, үйге жинайтын боламыз. Бүгінгі туған жұмыртқасы, қалғандарының барлығын жинап жатыр. Тоже индоутканың жұмыртқасы, австралоптың жұмыртқасына март айынан бастап заказға тіркелемін десеңіздер, адлерге де тоже солай, заказға тіркелемін десеңіздер, алдын ала бронь жасап қоюға болады. Енді қазір брондалып тұр орындар. Енді кейбір кісілер отказ жасайды, кейбір кісілер алмайды. Солардың орындарына сіздерді тығып тығып жіберуге болады. Хабарласыңыздар. Телефон номерін де осы видеоның астына қалдыратын боламын, комментарийға или описанияға жазсаңыздар болады. Чисто ватсаптан жазасыздар. Орал қаласында, басқа қалаларға салып жіберетін боламыз. Жол ақысын өздеріңіз төлеп күтіп аласыздар. Все, давайте, достар, келесі видеода көріскенше сау саламатта болыңыздар.